Тікелей эфирде басты жаңалықтар. Еліміздің үш өңірінде жылу әлі қосылмаған. Жеке баспаналарды айтпағанда, балабақшада бүлдіршіндер бүрсеңдеп отыр. Бұл туралы сәлден соң. Ассалаумы ғалейкум. Студияда Саубек Айымбетов. Алдымен аңдатпа. Алматы түбінде санитарлық авиацияның ұшағы құлап, 5 адам опат болды. Был грохот, взрыв. Я буквально через 30 минут подъехал. Апатқа не себеп? Марқұмдардың туыстары мен әріптестері не дейді? Бензин таусылып, көмір қымбаттап жатқанда, Алматы әкімдігі жаңа жыл мерекесіне дайындықты бастап кетті. Мегаполис билігі ел бюджетінен шыршаны безендіруге 500 миллион теңгеге жуық қаражат сұраған рас па? Қала басшылығы тәуелсіздік күнін неге ұмытты? Жеті адамның өмірін жалмаған жан түршігерлік жол апаты. По-моему, то двойка была. Двойка была? Да, старая. А как она вылетела? Жазықсыз жандардың өліміне кінәлі жүргізуші ұсталды ма? Қайғылы оқиға қайда тіркелді? Алматы облысында санитарлық авиацияның ұшағы құлап, ішінде болған 5 адам оқиға орнында қаза тапты. Олардың екеуі дәрігер, екеуі ұшқыш, біреуі техникалық қызметкер. Денсаулық сақтау министрлігінің мәліметі бойынша дәрігерлер Шымкентке ауыр халде жатқан келіншекке көмектесуге бет алыпты. Мына видео шаққылағаннан жарты сағат өткеннен кейін түсірілген жақын маңда жұмыс істейтін Вильгельм Шефердің бейнетіркеушіне жазылып қалыпты. Оған жылыжайдың күзетшілері апат жайлы хабарлаған. Оқиға орнына өрт сөндірушілерден бұрын келгенмен ұшақтағы азаматтарға көмектесе алмапты. Междуреченское ауылының жанындағы қосалқы станцияның жанында жарылыс болып өрт шықты. Мен шамамен 30 минуттан кейін келдім. Ұшақ құлап өртеніп жатыр екен. Ал үзілген электр желісінен әлі қуат ажыратылмапты. Екі жедел жәрдеммен бірнеше көлік тұрды. Ешкімді жақын жібермеді. Вестуин әуе компаниясына тиесілі Ан-28 ұшағы кеше сағат 18:47 шамасында радар аясынан жоғалып кеткен. 1,5 сағаттан кейін қаладан 28 шақырым жерден құтқарушылар ұшақтың жерге құлап өртеніп жатқанын анықтайды. Алматыдан Шымкентке бет алған Ан-28 ұшағымен 12 минуттан кейін байланыс үзілген. Әуе кемесі Междуреченское елді мекенінен 1,5 шақырым жерге қонбақ болғанда электр бағанына соғылған. Өкінішке орай ұшақта болған 5 адам оқиға орнында қаза тапқан, ал ұшақтың сау тамтығы қалмай жанып кеткен. Инвестициялар және даму вице-министр Роман Скляр бастаған арнайы комиссия бүгін апат орнына келді. Криминалистер оқиғаның қалай болғанын анықтау үстінде. Мамандардың айтуынша Ан-28 ұшағын пайдалану мерзімі 30 жыл екен. Ал апатқа ұшыраған әуе кемесіне сараптама жүргізген мамандар 2018 жылға дейін шуға рұқсат етіпті. Оқыс оқиғаға дейін ұшақтардың әрекетінен күдікті ештеңе байқалмаған. Ал қара жәшікке айтарлықтай зақым келгендіктен оны сараптамадан өткізетін елімізде мамандар жоқ көрінеді. Оқиға орнында табылған барлық шуға қатысты заттар Мәскеудегі мемлекет аралық комиссияға жіберілетін болады. Ал ұшақтың қирандылары толығымен жиналып, ұшақ құрастырушылар мен қозғалтқыш жасаушылар келгенше сақталады. Арнайы мамандар қосымша зерттеу жұмыстарын жүргізеді. Ұшақ бортында болған азаматтардың есімдері белгілі болды. Олар экипаж командирі Геннадий Цой, екінші ұшқыш Евгений Кутафин, әуе технигі Бешбек Ахматбаев, профессор акушер-гинеколог Талғат Патсаев пен дәрігер-реаниматолог Жәнібек Артықбаев. Өзгенің өмірін құтқарамын деп өздері опат болған дәрігерлердің отбасылары мен туған туыстарына денсаулық сақтау министрі көңіл айтып материалдық жағынан қолдау білдіретінін жеткізді. Еңбек ұжымы бір күндік жалақыларын аударатын болды. Ұлан Тәліпбай, Мәди Оразалиев, Алматы облысынан. Келешекте халқы 5 миллионға дейін өсетінің оңтүстікте білікті дәрігердің жоқтығы өкінішті. Парламент депутаттары ұшақ апатына байланысты осылай деп дабыл қағуда. Ал Алматыдан санавиация шақыруға мәжбір болған келіншек қазір жансақтау бөлімінде жатыр. Ұшақ апатынан қайтыс болғандардың туыстары болса, Иствуин әуе компаниясы басшыларының телефонды лақтырып тастаған ерсі қылығына ызалы. Мы потеряли родного человека. Почему вы так хладнокровно относитесь, я не понимаю. Вы слышите меня? Нет, ты посмотри, у него сгорел самолет, люди погибли, а он, ты посмотри, как разговаривает, а? Как будто это вот конфетку потерял. Ұшақ апатынан қайтыс болған экипаж мүшелерінің туыстары өткен түннен бері мәйітхананың маңында жүр. Оларға жөндізу жауап беретін жан жоқ. Тіпті ұшаққа иелік ететін әуе компаниясының басшылары да дұрыс сөйлеспей телефонды қойып тастаған. Ал осы қайғылы оқиға кезінде қаза тапқан екі дәрігердің білікті маманы екенін тіпті депутаттар да мойындап отыр.
Патсаев Талғат, ол енді өзіміздің акушерство гинекология саласының маманы. Ол өзімде де, мен перинаталдық орталықта директор болған кезде, ол бала бізде өзінің жаңағы оқу материалдарын жинап, және де бізде өзінің қызметін атқарған. 46 жастағы Талғат Патсаев еліміздегі мақтаулы акушер-гинекологтың бірі екен. Ал биыл 60-қа толған Жәнібек Артықбаев 2015 жылдан бері 19 рет санитарлық авиациямен ұшып кезекті сапарда қаза тапты. Ал санавиацияның көмегіне жүгінуге мәжбүр болған Мереке Қозыкенова қазір жансақтау бөлімінде жасанды тынсалу аппаратымен жатыр. Ол 16 қыркүйек күні Түркістан қаласында 6 баласын аман есен босанған, артынша ауырып 2 қазан күні Шымкентке жеткізілген. Оған гепатит, бауыр циррозы деген диагноз қойылып отыр. Мама 3 күннен кейін шығам ғой, температурам түскеннен кейін деді. Шетте бала шағасы бар ғой, үйде 6 бала. 6-сын кеше босанған ғой. Өзі босанып деді. Өзі босанған, нормально босанған, өзі босанған, бірақ қан кетті деді. Міне, содан бері науқас келіншектің туыстары жанын шүберекке түйіп облыстық ауруханада жүр. Кеше операция жасалған, бірақ әлі оянбапты. Ал оны аман алып қаламыз деп апатқа ұшыраған дәрігерлердің қазасы жығылғанға жұдырық болды. Естідім. Бес бірдей жан. Ой. Қайтейін, бесеу бірдей құрбан болыпты. Құдай-ай, мына 6 баланың анасы аман қалса екен деп тілеп отырмын. Қайтейін, олар да жанұясы. Ұшақ апатына байланысты біраз мәселені қаузаған депутаттар болашақта халқы 5 миллионға жететін оңтүстік өңірде білікті дәрігердің тапшылығын естіп жағаларын ұстады. 5 миллионға жуық болатын алдағы уақытта өсетін қалада сондай дәрігерлердің болмағаны өкінішті. Марқұмдардың екеуі экипаж командир Геннадий Цой мен авиатехник Бейшібек Ахметбаев Қырғызстан азаматы. Қазір құзырлы органдар олардың денесін өз еліне қайтару мәселесін талқылап жатыр. Артур Мағзумов, Рабиға Нұрбай, Пернебек Білалбек, басты жаңалықтар. Ұшақ апаты туралы тағы бір ақпаратқа хабар барысында тоқталатын боламыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Үлескерлер дауының туындауына мемлекеттік органдардың салғырттығы себеп. Баспанасына қол жеткізе алмай жүргендердің зарын күнде естіп жалыққан Астана прокуроры қала әкімдігі мен полицейлерді қатаң сынға алды. Бірі үлескерлер құқығының бұзылған біле тұра міз бақпаса, енді бірі қылмыс болып жатса да қозғалуға батпай отыр. Дом не соответствует, не строительный. Үйіміз құрылыс, өрт қауіпсіздігі санитарлық талаптарға сай келмейді. Оның үстіне бізде жекеменшік мүлікке қатысты құжаттарымыз да жоқ. Себебі нысан құрылысы аяқталмаған деп көрсетіледі. 300 адамды қалай қоныстырғаны белгісіз. Құрылыс жұмыстарына көңілі толмағандардың тағы бірлегі прокуратураға көмек сұрап келген. Құзырлы орган өкілдерінің бұған ет үйренген сияқты. Осындай шағыммен күнделікті келіп тұратын көрінеді. Түйткілге қатысты арнайы үйлестіру кеңесінің болуыда оның белең алғанын байқатса керек. По 52 проблемным комплексам. Қазірде 52 проблемалық нысан бар, 13500 адам жапа шеккен, 12 компания басшысына қатысты қылмыстық іс қаралуда. Жазаға мекеме басшылары ғана тартылып, есепшілері менеджерлеріне қатысты тергеу тоқтатылып жатады. Соның кесірінен жобалық құжаттар мен компания активтерінің қайда кеткенін анықтау мүмкін болмай отыр. Отырыс барысында мердігерлер, яғни құрылыс компаниясының жауапсыздығы емес, оларды бақылауы тиіс органдардың сылбырлығы сынға алынды. Мәселен, сәулет құрылыс басқармасы заңның бұзылғанын біле тұра қарекет жасамаған, тәртіп сақшыларына тиісті хат жолдап тұрғанымен оған әрі қарай бақылау жүргізбепті. Мы смогли найти более 120. Біз 120-дан аса хатты анықтадық. 4 жылдың ішінде қалалық сәулет құрылыс басқармасының атынан жолданып тұрған. Бірақ қылмыстық тергеу органдары мұны қалыпты жағдай ретінде қабылдады ма, әйтеуір ешқандай әрекет жасалмаған. Сынды басқарма басшысы сабырлы түрде қабылдап, мән жайды түсіндірмек болды. Істі бақылауға алмағандары мойындалды, бірақ жолданған хаттарға қатысты полициядан біраз ескерту естідік деп ақталды. Приглашались наши сотрудники. Біздің мекеме қызметкерлері шақыртылып отырды. Олардан неге хат жолдайсыздар деп сұрайды. Әлі ақша ұрланған жоқ, яғни негізсіз айыптап отырсыздар деп ескерту жасайды. Оған қоса сот шығарған шешімдер орындалмайды. Салдарынан біздің басқармада бірнеше қызметкер жұмыстан қуылды. Үлескерлердің құқығы бұзылып жатқандығы туралы айдан анық белгі беріліп тұрса да, міз бақпай отырған полиция өкілдері де прокурордан сын естіді. Арыз жазылмаса, біз не істейміз дегені сол еді. Выявление, значит, нарушений в сфере долевого строительства. Сіз маған өтірік әңгіме айтқанды қойыңыз. Әлдекім қарызға алып қайтармай қойса, сіздер қылмыстық іс қозғап, менен санкция сұрап жедел келесіздер. Осындайда жылдам қимылдайсыздар, керексіз кезде.
Лүскерлер мәселесін біз бірнеше рет көрсетіп, арнамызда материалдар берген едік. Жауаптылардың ісіне салғырт қарағаны туралыда жиі айтылған. Пәтерлеріне қол жеткіз алмай жүргендердің зары бір. Ал ақшаларын жинап алып, кірпіш қаламағандардың қаржыны қайда жібергені жиын барысында әшкере болды. Пошел просто... Казино проиграл. Үлескерлердің ақшасын казинода ойнап ұтылған, бұл тек бір рет қана болған жағдай емес. Үлескерлердің қарсы қайда кетіп жатқаны бақыланбайды. Ақша жоқ болса, мәселені шешу қиын болады. Үлескерлердің мәселесімен айналысатын арнайы топтар тиісті мемлекеттік органдардың барлығында құрылуы шарт. Жиыннан түйілген ой осы. Оның орындалуы уақыт еншісінде, бірақ ақша құйып аузы күйгендердің баспаналарына қашан кіретіні әзір белгісіз. Олжас Сайлаубекұлы, Рустам Абилдинов, басты жаңалықтар, Астана. Жылу беру маусымы басталғанмен еліміздің үш бірдей өңірі оның шарапатын көрмей отыр. Петропавл, Қарағанды және Орал қалаларында көп қабатты тұрғын үйлер тұрмақ, кейбір мектеппен балабақшалардың өзі жылуға қосылмаған. Себебі оған жауапты қалалық мекемелер бұл нысандарға жөндеу жұмыстарын кеш бастаған көрінеді. Ал осыған дейін жылу маусымына 100% дайынбыз деген жауаптылар жағдайды бақылауда ұстап отырмыз деп сендіргісі келеді. Бірақ күздің ызғарында дірдек қаққан тұрғындар құрғақ сөзге жылына ма? Нұркен Қалижанұлы біліп көрді. Суық түскенде Петропавл халқының басым бөлігі жылусыз қалған. Қазір қаладағы 534 үй мен әлеуметтік нысандар жылудың берілуін тағатсыздана күтіп жүр. Суық пәтерлерде бүрсең қаққан жұрт үй ішінде сырт киімдерін шешпейміз дейді. Үй суық, кешкі сағат 9-дар шамасында жатып қаламыз. Жылыну үшін үстімізге қабаттап көрпе жабамыз. Енді бұлай қанша уақыт жалғасатынын білмеймін. Қазір теріскейде азғарлы жел тұрып, сынап бағанасы соңғы 3 күнде 5 градустан көтерілмей тұр. Ал түнде минус 4-5 градус аяз. Қазанның қара суығында тұрғындар электр жылытқыштың көмегімен ғана отыр. Шаһарда тұрғын үйлерден бөлек 2 балабақша мен 2 мектеп және туберкулезге қарсы ауруханада жылуға қосылмапты. Қаншама балалар бар, жаңа туылған сәбилер бар. Обал емес пе? Кеше ғана қарттар үйінде болдым. Жасы 90-ға келген қариялар дірдек қағып отыр. Олардың көзіне тік қарауға ұялдым. Жалпақ жұртты жылусыз қалдырған қалалық жылу желілер мекемесі биыл 8 шақырым құбырды ғана жөндеуден өткізіпті. Алайда кейбір әлеуметтік нысандардың құбырларын күз түскенде ғана жөндей бастаған. Айтуларынша оған қажетті қаражаттың кеш түсуі себеп. Просто деньги пришли с опозданием. Өкінішке қарай жөндеу жұмыстарына қарастырылған қаражат жаздың ортасынан кейін ғана бөлінді. Ал жоспар бойынша ол жұмыстар 7 ай жүруі керек болатын. Амалсыздан оны қысқа мерзімде өткіздік. Енді алдағы 10 күнде барлық үйлер жылуға қосылады. Ал Қарағандыда 509 көп қабатты тұрғын үйге жылу берілмеген, соның ішінде 47 көп қабатты үйге жылудың берілмеуіне пәтер иелері кооперативтері айыпталып отыр. Дегенмен соған қарамастан жауаптылар өңірлерде жылу беру маусымына дайындық сапалы жүргізілді деп мақтануда. Солтүстік өңірлер мен батыста жылу беру маусымы басталғандықтан ол барлық қазандықтар тиісті жеткілікті көлемінде дайын деп толық айта аламыз. Оңтүстік аумақтарында осы қазан айының аяғында басталатын себептен әлі 3-4 қазандықтың жөндеу жұмыстары жүріліп жатыр. Олар осы 15-20 қазанға шейін аяқталады. Қайтарылмаған қарыздың кесірінен де біраз тұрғындар биыл жылусыз қалуы мүмкін екен. Өйткені еліміз бойынша жылуға төленбеген берешек сома 10 миллиард теңгеге жеткен. Көш бастап тұрған Алматы қаласы. Ондағы халықтың қарызы 3 миллиард теңгеден асады. Осынша көлемдегі берешегі бар оңтүстік Қазақстан облысы 2-ші орында тұр. Нұркен Қалижанұлы, басты жаңалықтар, Астанадан. Елімізде көмір қымбаттап, жанар жағармай тапшылығы туындап жатса да, Алматы әкімдігі жаңа жылдық мерекенің қамын ойлауда. Қаланы безендіріп үлгермей қаламыз деді ме, әйтеуір қар түспей жатып, бюджеттен 429 миллион теңгеден астам ақша сұрап отыр. Экономика және бюджетті жоспарлау басқармасының жетекшісі мәслихат депутаттарынан сұраған қаржыны тәуелсіздік күніне емес, жаңа жылда көшелерді біркелкі түспен безендіріп, жарқыраған шамдармен көмкеруге жұмсамақ. Бұдан бұрында ақша бөлінген, алайда жетпепті. Халық қалаларда үн-түнсіз көніп отыр. Тек шешімді келесі отырыста айтпақ екен. Алматыда басқа түйіні шешілмеген мәселе аздай, атқамінерлердің 2 ай бұрын жасыл шыршаларға бас қатырғаны тағы түсініксіз. Онсыз да жылда тәуелсіздік мерекесінің әшірекейі тек бір плакатпен шектелетін аздай, биыл тағы 429 миллионның көлеңкесінде қалатын болды. Америкалық компанияға тиесілі болған 2 бірдей стратегиялық маңыздың нысанды біздің еліміз қайтарып алды. Өскемендегі су электр станциясы мен Шүлбі электр станциясы енді республикамыздың меншігінде болады.
қосынсанды қайтарып алу турасындағы Қазақстан мен Америкалық IS Corporation арасындағы келіссөздер 1 қазан күні аяқталған. Қос тарап 1997 жылдың 23 шілдесінде келісімге отырған екен. Екі электростанциясының 100% үлесі еліміздің энергетика министрлігінің кеңсесіне берілді. Ал аталмыш министрлік өз кезегінде қос компанияның директоры қызметіне Асқар Бала Батыровты тағайындап үлгерген. Талай адамның пәтерін тонаған ұрылар ұсталды. Толығырақ жүзінек топтамасында әріптесі Әсер Арыстанбекова жалғастырады. Кешірім құрметті көрермен, ұсталған қылмыстық топтың үш мүшесі кәмелет жасына да толмаған екен. 18 пәтерді үптеп кеткендер жайлы толығырақ алды. Жауапсыз жүргізушінің кесірінен тағы да жазықсыз жандардың өмірі қиылды. Ақмола облысына қарасты Новомариновка ауылының маңындағы тас жолда екі көлік бетпе-бет соқтығысып, оқиға орнында 7 адам тіл тартпай кетті. По-моему, то двойка была. Двойка была? Да, старая. А как она вылетела? Скорая тоже. Көлігін жынұрғандай айдаған Митсубиси жүргізушісі жолдың қарсы бетіне шығып кетіп, тып-тыныш өз жолмен келе жатқан Жигулиге бар бұрылған. Қатты соққыдан екі көліктің де мылжа-мылжасы шығып, советтік машинаның жүргізушісі мен оның жұбайы, 2 және 4 жасар балалары сондай-ақ тағы бір жолаушы көз жұмды. Бұдан бөлек шетелдік көлікте отырған бір жолаушы мерт болса, екіншісі ауруханаға түскен. Алапатқа кінәлі осы көліктің жүргізушісі аман қалды. Қылмыстық іс қозғалып, ол қамауға алынды. Шымкентте жедел жәрдем көлігінде 10 жастағы бала қайтыс болды. Дәрігерлер иіс тиіп қалған оны шұғыл көмек көрсету үшін ауруханаға апара жатты. Алайда қаттыланған жеткіншектің өмірін сақтап қала алмады. Тергеу кезінде полицейлер мынадай жайтты анықтады. Қаладағы тұрғын үйлердің біріндегі пәтерден өрт шыққан, ал сол кезде жеткінші күйінде бір өзі болған екен. Баспанадан будақтап шығып жатқан түтінді көрген көршілері бірден жедел жәрдем мен құтқарушыларға хабар берген. Тәртіп сақшылары тілсіз жаудың қалай тұтанғанын анықтауда. Бұл факті бойынша өзін өзі өлтіруге жеткізу бабы бойынша қылмыстық іс қозғалып, бірқатар сараптама тағайындалған. Басына жүк көлігінің дөңгелегі құлаған 7 жастағы бала бір ажалдан аман қалды. Оқыс оқиға Қызылорда облысына қарасты Ботабай ауылында болды. Әкесі үйінің ауласында ГАЗ 53 автокөлігін жөндеп жатқан кезде жеткіншек оның қасында ойнап жүріпті. Кенет машинаның көтергіші тайып кетіп, ауыр дөңгелек бүлдіршіннің үстіне түскен. Бас сүйегі сынып, миына зақым келген бала сол жерде қаңсырап талып қалған. Ал алғашқы медициналық көмек көрсеткен елді мекен дәрігерлері оны облыстық балалар ауруханасына жеткізді. Зардап шегушіге 2 сағат ота жасалған, дәрігерлер бала мүгедек болып қалама деп қауіптенгенімен операция сәтті өтіп, жағдай жақсарып келеді екен. Операция кезінде көптеген бас сүйегінің сынықтары миға кіріп орналасқан. Олардың барлығы алынып тасталды, және баланың жарасына алғашқы хирургиялық өңдеу жасалып, операция 2 сағатқа созылып сәтті өтті. Баланың санасы анық, сөйлеуі, жүруі, психикалық дамуы қазіргі таңда қалыпты. Ерегістің соңы қайғылы аяқтала жаздады. Әлеуметтік желіде ер адамның қарсыласына пышақ сұғып алған сәті түсірілген видео жарияланды. Оқыс оқиға Ақтауда болған. Нагадырдан тас жолдың қақ ортасында сөзге келіп қалған екі жігіттің бір-біріне жұдырық жұмсап жатқан көруге болады. Кейін қара киімді ер адам қолын сермеп, қарсыласының ішіне пышақ сұғып алады. Зардап шегуші облыстық ауруханаға жеткізілді. Дәрігерлер оның жағдайын ауыр деп бағалап отыр. Әзірге кикілжіңге не себеп болғаны белгісіз. Ал әлеуметтік желіде кеше Көкшетаудағы Қазпошта бөлімшелерінің біріне жасалған қарақшылық шабуылдың видеосы жарияланды. Бейнебақылау камерасына түсіп қалған жазбадан медициналық бетперде киіп, қолдарына тапанша ұстаған екі ер адамның кеңсеге баса көктеп кіріп келгенін көруге болады. Қаскөйлердің бірі бірден кассирге қару кезеніп, кассадағы ақшаны алады. Ал екіншісі тапаншасын кезегін күтіп отырғандарға бағыттап, жағдайды бақылауда ұстап тұрған. Кейін олардың 1 миллион теңгені алып кеткені белгілі болды. Арада бір тәуліктен астам уақыт өтсе де, күдіктілер әлі ұсталған жоқ. Арнайы құрылған тергеу тобы сезіктілерді анықтап табу үшін куәгерлерден жауап алып, бейнебақылау камераларын тексеруде.
Тәртіпке бағынбағандарды дубинкамен аяусыз ұрып соғы бастарынан тепкілеп тастаған полицей 10 жылға сотталу мүмкін. Павлодарда ішкі істер басқармасы жол патрульдік батальонның қызметкерлеріне қатысты тергеу аяқталып, іс сотқа жолданды. Аймақ прокуратурасының мәліметінше сотқа дейінгі тергеу барысында шақырту бойынша оқиға орнына келген оның қызметтік өкілеттілігін асыра пайдаландығаны анықталды. Ал бұл бап бойынша кінәліні 10 жылға дейін бас бостандығынан айыру көзделген. Еске салайын, осы жылдың 3 тамызында қала дәмханаларының бірінде келген 4 жігіт күзетшілермен келіспей қалып арты үлкен дауға ұласқан. Ал оқиға орнына шұғыл жеткен полиция батальонының 4 қызметкері көлікке отырудан бас тартқандарға күш көрсеткен. Бірі дегеніне көнбегендерді дубинкамен ұрып, бастарынан тепкілесе, өзгесі көзге ашытатын газ пайдаланған. Осы оқиғадан соң 3 тәртіп сақшысы жұмыстан қуылды. Атырауда үйлерді тонап жұртты зар елетіп келген қылмыстық топтың 4 мүшесі ұсталды. Қаскүнемдер ақша мен бағалы заттарды одан қалды, қымбат техника мен жиһаздарды қолды қылған. Мәселен, олар тұрғындардың бірінің пәтерінен Астанаға барып ем-дом жасату үшін жинаған 1 миллион 700 мың теңгесін үптеп кеткен. Тергеу барысында сезіктілердің 6 айдан 18 пәтерді тонаған әлленді. Ал заңсыз тапқан ақшаға 3 көлік сатып алыпты. Ұрылардың үшеуінің жасы 14 пен 17-нің аралығында, біреуі 20 жаста екен. Полицейлер күдіктілер бұған дейін де дәл осындай қылмыс жасағандар үшін жауапқа тартылғанын айтып отыр. Қазір келтірілген шығын көлемі есептеліп, тергеу амалдары жалғасуда. Кешелі бері әлеуметтік желілер арқылы Астанада жол ережесін бұзғандарға қомақты айыппұл салынып жатқан жайлы хабарламалар таратуда. Ол соманы көрген жүргізушілердің көздері атыздай болып, абдырап жатқандар да бар. Алайда шаһар әкімдігінің өкілдері мұның бәрі жалған ақпарат екенін айтып, жұртты оған сенбеуге шақыруда. Қала басшысының баспасөз хатшысы Эльвира Жүргенбаева елорда тұрғындары мен қонақтарына сақ болып, мұндай ақпараттардың рас өтірігін тексеру керектігін айтуда. Сонымен қатар ол халықты дүрліктіріп жатқандарға жалған мәлімет таратпауды, ол үшін жауапкершілікке барын ескертті. Талдықорғандық полицейлер жезөкшелікпен айналысқан 10 бой жеткенді ұстады. Жеңіл жүрісті қыздардың 6-уы көрші елдің азаматшалары болып шықты. Олар тәнін салдалау мақсатында елімізге қыркүйек айының соңында келген екен. Сондай-ақ рейд барысында қаладағы бірнеше қонақ үй мен саунаны притонға айналдырған қызметкерлер де қолға түсті. Атап өтерлігі, шараға спид орталығының мамандары да қатысуда. Олар жеңіл жүрісті қыздардан анализдерін алып, арнайы тексерістен өткізуде. Қазіргі таңда олардың барлығы қамауға алынды. Тергеу аяқталған соң көрші елден келгендер өз елдеріне депортацияланатын болады. Мендегі бар ақпарат осы. Саубек, сөз тізгін өзіңде. Рахмет, Әсел. Хабарымызды жалғастырамыз. Елімізде соңғы уақытта шағын ұшақ апаттар жиілеп кетті. Тек 4 жылдың өзінде адам өліміне әкеп соққан 8 оқиға тіркеліп, жиынтығы 44 адам қаза тапқан. Бұл апаттардың 90% Алматы облысында тіркелген. 2017 жыл 25 тамызда Алматы облысының Балқаш ауданында ақшта жасалған Маул М7-260C ұшағы апатқа ұшырап, 63 жастағы ұшқыш қаза тапты. Ал 10 тамызда тағы дәл осы өңірде оқу-жаттығу жұмыстары кезінде Текнам P-2002 ұшағы құлап, 2 адам мерт болды. 28 шілдеде ауыл шаруашылығы мақсатында әуеге көтерілген Як-12 ұшағы құлап, тағы 2 адам көз жұмды. Өткен жылдың қаңтарында тағы да санавиация тікұшағы әуеге көтеріліп, 5 адам қайтыс болды. 2016 жылдың 27 маусымында дала жұмыстары кезінде Ан-2 ұшағы құлап, 1 адам қаза тапты. 2015 жылдың 20 қаңтарында Жамбыл облыс аумағында Ан-2 ұшағы жерге құлап, 6 адам қайтыс болды. Ал 2013 жылдың 29 қаңтарында Көкшетау-Алматы бағытында ұшқан Бомбардир CRJ-200 ұшағы қолайсыз ауа райы салдарынан апатқа ұшырап, 21 адам қайтыс болды. Аттар мұндай қайғылы жайтардың алдын алу үшін тозығы жеткен ұшақтарды сатып алуды доғаруымыз керек дейді. Өйткені күні кеше ғана апатқа ұшыраған әуе кемесі 1990 жылы шығарылыпты. Ең сорақысы 27 жыл пайдаланған Ан-28 ұшағын East Wing әуе компаниясы осы жылы ғана сатып алған. Бұған үлкен тексеріс керек. Екінші мәселе, біз сол ұшатын санаттағы ұшқыштардың өзігін
өзіміздің отандық азаматтарымызды өзге мемлекеттерден емес алғанымыз дұрыс деп ойлаймын. Бұл үлкен тексеруді қажет етеді, өйткені әрбір азаматтың өмірі бүкіл ұлтымыздың өмірі ғой. Мемлекет сапалы ұшақтардың самолеттерді сатып алу керек. Ескі құсқыны емес. Тақырыпқа қатысты маманның пікірін білуді жөн көрдік. Бізбен Skype арқылы саясаткер және қоғам қайраткері Әміржан Қосанов байланысқа шығып отыр. Кешарға Әміржан аға. Сәлеметсіздер ме? Соңғы кездері жиілеп кеткен ұшақ апаттарының негізгі себептерінің бірі әуе көлігіндегі ақау екені бәрімізге белгілі ғой. Бұдан басқа факторлардың да бары баршамызға аян. Соның бірі жеңшінен жалғасқан жемқорлық. Бұл турасында қандай пікір білдіресіз? Рас, осыдан біраз уақыт бұрын сол санавиацияға қатысты, басшыларға қатысты біраз тергеу жұмыстары болып істер қозғалғаны белгілі. Жалпы бұл саланың өзі қоғамның бақылауынан тыс қалып бара жатқан сияқты. Өйткені көп адамның бұған білікті комментарий беруге шамасы жоқ. Сондықтан мен айтар едім, осындай жиілеп кеткен ұшақтардың апаттарынан кейін мықты бір парламенттік комиссия құрылу керек. Парламенттік комиссияның құрамына депутаттар және осы саланың мамандары, әсіресе ардагерлер еніп, осы үлкен жұмыс жасалу керек деп ойлаймын. Әйтпесе тым жиі қайталанып бар жатыр, және де бұл осындай апаттар көп деген қоғамда сұрақтар туғызады. Соның ішінде ескі құсқы тозығы жеткен 30 жыл бойына пайдаланып келе жатқан ұшақтар неге ұшып жүр? Мәселен, бүгін ақпараттың ішінде келесі жылы осы ұшақтың мерзімі бітеді деген бір ақпарат шығып кетті. Неліктен бір жыл ғана уақыт қалды? Бұның артында белгілі бір лоббистердің немесе коммерсанттардың мүддесі тұрған жоқ па? Меніңше, қоғам болып, депутаттар болып осыған жауап беру керек. Бұл пікіріңіз түсінікті болды. Ал қаза тапқан ұшқыштардың көбі шетелдік пилоттар екенін білесіз. Неліктен біз шетелдік мамандарға тәуелдіміз? Өзіміздің ұшқыштарымыз жоқ па? Бұл өзі жалпы үлкен қоғамдық саяси астары бар сұрақ. Бізде тек қана пилоттарды, ұшқыштарды ғана шетелден әкеліп жатқан жоқ. Бізде керек болса белгілі бір экономика салаларын, қаржы институттарын шетелге беру модаға айналып кетті қой. Сондықтан жаны ашитын, елімізде қалатын, біздің ұшақтарымыздың жағдайына қанық және сол ұшақта отырған әрбір жолаушыға жанашырлықпен қарайтын ол әрине біздің отандастарымыз. Сөз жоқ, шетел тәжірибесін пайдалану керек, сөз жоқ, шетел тренерлерін шақыру керек, бірақ өзіміздің ұлттық ұшқыштар тобын қалыптастырмай, оны үйретпей, біз ешнәрсеге жете алмаймыз. Осыдан біраз уақыт бұрын ұшқыштар дайындайтын академияға байланысты біраз дау болды. Меніңше осы қауымдастық, пилоттар қауымдастығы да осы жерде өз сөзін айту керек. Және де мен айтар едім, өзі бұл санавиация деген біраз қаржыны қажет ететін және өте қатерлі іс болып тұр ғой, мынандай тозық жеткен ұшақтар болғандықтан. Мына телемедицина деген үлкен бір сала бар. Неге біз қазір сол телемедицинаны дамытпаймыз? Ауылдық жерлерге, шалғай аудандарға, мәселен, ұшақ қона алмайтын жерлер бар. Сол жерде қазіргі замандық байланыс технологиясын пайдаланып, кез келген қазаққа орталықтан қол ұшын беруге, медициналық көмек жасауға мүмкін деп ойлаймын. Әміржан аға, түсінікті. Біздің арна арқылы жасалған бірнеше ұсынысыңыз қолдау табарына сенімдіміз. Рахмет ақпаратыңызға. Құрметті көрермен, бізбен Skype арқылы саясаткер және қоғам қайраткері Әміржан Қосанов байланысқа шыққан болатын. Бұл басты жаңалықтар, әрі қарай көретіндеріңіз. Пәтеріне күл қоқыс жинап, тұрғындардың тынышын қашырған әйелді көрсетеміз. Жағымсыз иіспен қаптаған жәндіктерден зәрезап болған жандар кімнен көмек сұрарын білмейді ау. Сәлден соң. Мемлекеттік көлікпен жеке шаруасын тындырып жүрген шенеуніктерді ұстау оңайға түспек. Сейчас вот мы наклеим машину. Мемлекет меншігіндегі көліктерді қызметтен тыс уақытта пайдаланған кімдер? Жаңа жоба қашан басталады? Бұл басты жаңалықтар хабарымызды жалғастырамыз. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев қазір жұмыс сапарымен Ақтөбеде жүр. Өңірге барған президент бірқатар өндіріс нысандарын аралады. Соның бірі рельс арқалық зауыты. Мұнда еуропалық стандартқа сай рельс шығарады. Әлеуеті әжептәуір. Жылына 430 мың тонна өнім өндіреді.
Зауыт башылыға елбасына кәсіпорының тауарын Өзбекстан, Түркменстан мен Азербайжанға экспорттаудың кәзіргі жағдай туралы баяндады. Өндіріс ұшағының жұмысымен танысқан соң мемлекет басшысы зауыт жұмысшылармен кездесіп, оларға жемісті еңбек пен кәсіби табысқа жетуге тілектестік білдірді. Ақтөбе 1 миллион адам болатын қалалар қатарына кіреді деп бәрін істеп жатырмыз. Мынау біздің отанымыз, отанымызға мұндай зауыттың талайын саламыз. Ақтөбеде Қытайға өтетін жол бар, темір жол бар, газ бар. Мұндай жағдай көпшілігінде жоқ. Бақыттысыңдар, аман болыңдар, деді Нұрсұлтан Назарбаев. Ауыл тұрғындары келер жылдан бастап өздеріне бөлінген бюджеттен хабардар болып отырады. Яғни елді мекенге бөлінген қаражатқа қатысты толық мәліметпен жете танысылады. Мәселен, ауылға бөлінген қаржының толық мөлшері, ол ақша қалай қайда жұмсалады, бұл сұрақтар жайында шенеуніктер еш кедергісіз халықты дер кезінде ақпараттандырып отыруларға жет. Тіпті қаражатты жұмсауды жоспарлап, талқылау кезінде де араласуға да мүмкіндік бар. Бұл туралы мәжілістің жалпы отырысында палата төрағасы Нұрлан Нығматулиннен сөз естеген қаржы вице-министрі Берік Шоқпанқұловты мәлімдеді. Назовите дату, пожалуйста. Шолпанқұлов мырза, маған нақты мерзімін айтыңыз. Тұрғындар өз ауылдарының немесе қалаларының бюджеті жайлы барынша түсінікті, әрі қолжетімді ақпаратпен қашан қамтамасыз етілетін болады? С 1 февраля все ресурсы будут. Какого года? 2018 года. Заң жобасына екінші оқылымға дейін тағы бірнеше өзгеріс енгізілмек. Себебі аталған құжатта бюджетті дұрыс игермегені үшін бюджеттік бағдарлама жетекшісі жауапты делінген. Сондықтан бұл тіркесті алып тастап, орнына мемлекеттік органның бірінші басшысы, яғни министрдің жауапкершілігін арттыруы көзделмек. С точки зрения согласования внутри правительства. Егер рұқсат болса, сіз атап өткен норманы екінші оқылымға дейін үкіметте пысықтайтын боламыз. Қызметтік көлік қызметтік мақсатта ғана пайдалануы керек. Жемқорлыққа қарсы ұйым өкілдері осындай ұран тастап жаңа акцияны бастады. Оның барысында Астана әкімдігіне қарайтын осындай көліктерге арнайы белгі жапсырылды. Енді мемлекеттің машинасын жеке мақсатына пайдаланғандарды көрсеңіз, оны әшкерелеуге атсалыса аласыз. Ол үшін телефоныңызға 2000 теңге тегін бірлік салынады. Толығырақ Аяулым Мұрат қызының бейне материалында. Енді көшеден мемлекеттік қызметкерлердің көлігін бірден байқайсыз, себебі олардың барлығында бүгіннен бастап мынадай А4 форматындағы жапсырмалар жапсырылды. Жалпы елорда әкімдігіне қарасты қызметтік жеңіл көліктер саны 400-ге жуық екен. Алайда бұл акцияға олардың кейбірі ғана қатысты. Мақсат қызметтік көлікті тек жұмыс бабында ғана пайдалану. Мемлекеттік қызмет туралы заңға сәйкес жаңағы осы бұзушылыққа жол берген қызметкерлерге қатысты арнайы шаралар қабылданатын болады. Бірінші кезекте тәртіптік шара. Тәртіптік жауапкершілікке тартылады. Егер де тәртіптік жауапкершілік қайта-қайта жаңағы бұзушылық жалғаса беретін жағдайда, онда уже мемлекеттік жаңағы лауазымға сәйкестік жөнінде шешім қабылданатын болады, яғни ол адам жұмыстан қуылуы да мүмкін. Мемлекетке тиесілі темір тұлпарды жеке мақсатына пайдаланып жүрген шенділер бұл талапты орындайма? Бар мәселе сонда. Алдағы уақытта біз ойлап жатырық, бүтіл мемлекеттік орын, даже бүтіл министрлер елбасының жемқорлыққа қарсы деген бағдарламасын қолдайтын болса, и даже парламенттің өздері де келіп осы наклейканы клейлеу керек, или GPS орнатсын. Қаржылар болса. Осыған дейінде Қостанай мен Шығыс Қазақстанда бұл акция басталып кеткен. Тіпті жемқорлыққа қарсы агенттік төрағасының орынбасары Алик Шпекбаевтың өзі өскемендегі мемлекеттік көліктерге жапсырмаларды жапсырып шықты. Дәл осы мәселеге қатысты бір ай бұрын біздің арнайы эксперимент жүргізген еді. Ол үшін жылдық оқу ақысы 2 миллион теңгеден асатын елордадағы жекеменшік мектептің алдына барып көліктерді торуылдадық. Нәтижесінде біраз былыққа куә болдық. Сәлематсыз ба? Бұл сіздің жеке автокөлігіңіз ба? Енді мемлекеттік па? Жақсы, рахмет. Өзіңіздікі ма? Жеке бас көлігіңіз ба бұл? Номеріңіз қандай? Бүгінде көлік құралдарының мемлекеттік нөмірін бірі ажыратса, бірі әсте біле бермейді. Алайда 365 инфо.кз ақпараттық порталы оларға анықтама берген. KZ – президент, премьер-министр, министрлерге тиесілі. AST – үкімет пен парламентке.
ADM президент әкімшілігіне, UD президент іс басқармасына, NS ұлттық қауіпсіздік қызметіне, SK президенттің күзет қызметіне, AV әртүрлі мемлекеттік комитеттерге, VV, AA, WW қалалық әкім аппаратына, ZZ, PK мемлекеттік компанияларға тиесілі сериялар. Бүгін 30-ға жуық мемлекетке тиесілі автокөлікке мынадай наклейкалар жапсырылды. Алдағы уақытта бұдан өзге де мемлекетке тиесілі темір тұлпарларға мынадай жапсырмалар жапсырылу көзделуде. Ал қала тұрғындары мұндағы байланыс нөмірлеріне хабарласып, немесе фото-видео жолдау арқылы қылмысты әшкерелей алады. Ал жемқорлыққа қарсы күрес агенттігі ол азаматтарға 500 бен 2000 теңге арасында бірлік телефондарына бірлік береміз деп уәде етуде. Аяулы Мұратқызы, Айбек Тымбаев, басты жаңалықтар Астанадан. Қарағандыда бір топ тұрғын көршілерін әлеуметтік түзеу мекемесіне өткізе алмай әлек болып жүр. Өйткені егде жастағы әйел сырттан бар қоқысты жинап үйін күлтөбеге айналдырады дейді. Олаздай жұрт жазда шыбын шіркейге, күзде жәндіктерге таланады екен. Жағымсыз иіс өз алдына мұң болған. Көршілермен арпалысқан тұрғындарға түсірілім тобымызда барып қайтты. Леопольд, выходи! Шыдамы шегіне жеткен тұрғындар көршісін жекпе-жекке шақырудан басқа амалдар қалмағанын айтады. Өйткені әбден жағымсыз иіске уланып, жәндіктерге таланып біттік дейді. Есігі бір шегемен ілініп тұрған әйелдің үйі күл қоқысқа толы. Далада жатқанның бәрін тасып әкелген. Енді біз ойладық, ол өліп қалды деп. Сондай сасық. Жаз болса масадан көз ашпаймыз. Тарақан, маса 21-ші ғасырда тұратын адамдарға ұқсамаймыз біз. Көршілер айқасына учаскелік полицейлер де келді, бірақ ілмейіп тұрған есікті аша алмады. Тек егде жастағы елдің тіркеуде тұрғанын айтады. 3 жыл бұрын арнайы санитарлық мамандармен келіп, үйін бір тазалап кетіпті. Ал 15 жылдан бері іргелес тұрып жатқан құдайы көршілерін адуында же үйіне кіргізбеді. Вы бы посмотрели, вон там внизу есть этот колодец. Хорошо. Надо было в колодец посмотреть, откуда тараканы бегут. Надо было сходить в нижний. Ну, можете просто открыть и действительно показать, что у вас все хорошо. Послушайте, я вам не могу этого показать. Тұрғындар жауапты мекеменің барлығына барып, табалдырық тоздырғандарын айтады. Ешкімі жоға жайды, ең құрмаса әлеуметтік түзету мекемесі қабылдаған қалайды. Сонда ғана тынышталамыз дейді. Ал ішкі істер департаментіндегілер үйді қоқыстан тазалау біздің міндетімізге кірмейді. Ашық шашық жатқан есіктен ұрылар да кірмейді екен деп таң қалып отыр. 4 октября. Қазанның 4 күні орталық полиция бөлімшесінен Әлиханов көшесіндегі үйлердің біріндегі тұрғындардан арыз түсті. Онда осы үйде тұратын азаматшаға қатысты шара қолдануды сұрайды. Оның пәтерінен сасығы шығады. Тазалық сақталмаған делінген. Аталған деректі учаскелік полицейлер тексеріп, қалалық СЭС-ке хат жолдаймыз. Жәндікке таланып, шырқы бұзылған тұрғындар енді қарияның үйіне күштеп кіруге бекініп отыр. Өйткені подъездері құрттаған аздай, балалары биттеп жатқан көрінеді. Гүлназия Мирханқызы, Айман Сағатай, басты жаңалықтар Қарағандыдан. Бүгінге осы эфир кезегі қазақстандық байқау сериалында ертең кешкі 6-да эфирде жүздескенше.